Ассалаумағалейкум, Құнан ТВ каналының көрермендері. Бүгін қазанның 20-сы, яғни 2024 жыл, Қызылорда қаласындағы автобазарға шолу. Машиналардың бағасымен танысып, видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп отырыңыздар, достарыңызбен бөлісіп отырыңыздар. Ал мен түсірілімді бастаймын. Camry. Toyota Camry дейді, 50 2013 жылғы 2.5 бензин дейді. Объем двигателя 2.5. Пробег 258 мың шақырым. Бағасы қанша? Бағасы 8,5 миллион дейді. 8702 333 88 77 дейді номері. Мінекей тамаша көрініс. Ішкі салонын көріп жіберейік. Ішкі салон мынау, достар. Ал мінекей. Ал хабарласың. Год выпуск 2014 дейді. 1.4 объем двигатель. Пробег 139 мың. Сосын 1.5 бағасы 5 миллион 500 мың теңге дейді. Брат, телефон номеріңді айтып жібересің ба? 8776 166 61 19 дейді. Хабарласыңыздар. Ішкі салонын көріп жіберейік. Ішкі салон осы. Артқы салон. Сиденье жағын көріп жіберейік. Бәрі аман сияқты. Ал осы, достар. Осы машина. ВАЗ дейді, модель 2107 дейді. 2007 жылғы выпуск. Бензин дейді, механика. 750 мың теңге дейді. Телефон номер 8775 564 48 44 дейді. Қызыл тамаша керемет машина. Ары қарай сатып алған адам переделка жасаса, мынау енді күшті машина болады. Ішкі салоны осындай. Бұл машиналардың негізі қыста пештері жақсы істейді, достар. Арт жағы мынау. Хабарласыңыздар. Одиссей дейді. 2006 жылы бензин дейді. Двигатель. Объем двигатель 3.5 дейді. Автомат коробка 6 миллион теңге дейді. 8775 201 64 26 дейді. Алды өзінің көрісіне көрейік. Мінекей, достар. Тамаша. Салонын көріп жіберейін. Салоны мынау. Арт жағы. Ал осы, достар, хабарласыңыздар. Toyota 20-ка. Мінекей, достар. Өте керемет. Қай жылғы? 94 жылғы. 94 жылғы. Объем 3, механика ғой? Автомат. Автомат дейді. Бензин. Автомат газ бензин ғой? Газ жоқ, бензин. Бензин ғана ма? Телефон номерді айтып жібересің бе онша? 747 8747 508 508 06 74 06 74. Ал ішкі салонына барайық. Ішкі салоны осы, құрметті көрермендер. Кондер жұмыс жасап тұр. Кондер істеп тұр ғой? Кондері жасап тұр дейді. Төбесінде любі бар дейді. Ішкі салон жақсы сияқты. Мына люк тұр. Арт жағын түсіріп жіберейін. Арт жағы мынау достар. Жаңа номерге хабарласып көріңіздер. Осы. Opel Vita дейді. Opel Vita. Жасыл цвет. Ішкі салонын көріп жіберейік. Ішкі салон таза. Мына жерде енді Opel Vita 1995 жылы, бензин дейді, 1,6 объем, механика дейді, 1 миллион 600 мың теңге дейді. 837 375 96 21 дейді. Алды жағы көрінісі мынау. Хабарласыңыздар. Переходка 90 жылы, бензин, 2 объем, пробег 125 мың, механика дейді. 2,5 дейді. 2 миллион 500 мың теңге дейді. Хозяин бір дейді. 771 339 92 22 дейді. Мына машина. Пікірлеріңізді комментарияға жаза кетіңіздер, қандай машина түсіру керек екенін. Әртүрлі машина араластырып түсіріп жатыр. Ішкі салонын көріп жіберейік. Ішкі салоны мынау. Люк түсі бар екен. Артқы көрінісі мынандай. Ал осы хабарласыңыздар. BMW пятерка дейді. 1994 жылғы дейді машина. Ал жағы мынау, көрінісі мынау. Мынада жазылып тұр. 525 дейді. 90 жылғы ма? 94 жылғы дейді. Бензин дейді, 2,5 объем двигатель. Механика 2,2, 2 миллион 200 мың теңге. 837 455 31 04 дейді. Ішкі салонын көріп жіберейік. Ішкі салон мынау достар. Лайк басып отырыңыздар достар. Осындай жақсы видео түсіріп тұруға үлесіңізді қосып жіберсеңіздер. Ал осы. Газель. Газель көріп жіберейік. 2015 жылғы дейді. Арада 7 миллион 200 мың теңге дейді. 8776 874 83 37 дейді. Мына Газель. Ал хабарласыңыздар. Газель қай жылғы брат мынау? 2005. 2005 жылғы Газель дейді. Неше метр ұзындығы мынау? 5.30. 5.30 дейді ұзындығы. 26 куб дейді. Мінекей достар. Мына Газель ғой. Ашық па? Ішкі жағын көріп жіберейік достар. Ішкі жағы осы енді. Артында тағы бір адам орны бар екен. Әдемі, керемет екен. Мінекей. Ал енді жаңа телефон нөмір кім айтады? 776. Иә, 876 898 11 66. Хабарласыңыздар. Ұзын екен мына Газель. Саудасы бар ғой, Бар, бар. Бағаны қайттан жаңа не деп тұрдың бағаны? 7,5 миллион деп шығарды. 7,5 миллион теңге деп тұр мына Газель. Боковой, верхний погрузка бар. Бәрі бар дейді енді. Өздеріңіз звондап білерсіздер. Осы. Opel Vectra 1.8 объем дейді. Механика ма, автомат па? Механика. Механика дейді. Қай жылғы? 94. 1994 жылғы машина кетті мына көлік. Әлі қыздай болып тұр екен. Полный обещунка салғансың ба? Обещунка салып тастапты. Бағасы не деп тұрсың бағаны? 1,6 саудасы бар. 1 миллион 600 мың теңге дейді. Саудасы бар дейді. Телефон номер айтасың ба? 747 8747 575 575 9067. 9067 дейді. Хабарласыңыздар. Ал ішкі салонына көрейік көрінісін. Тап-таза, ухоженный. Достар, видеоның астына лайк басып отырыңыздар, пікірлеріңізді жаза кетіңіздер, қандай машина түсіру керек екенін. Осындай көрініс енді. Хабарласыңыздар. Лупарик Мерседес Миллениум деп тұр. Көріп тұрғандарыңыздай, ақ цвет. Өзің айтып жібересің ба, объем двигателі қанша? 2.4 қой. 2.4. Механика ма, автомат па? Автомат. Автомат дейді. Қай жылғы? 99. 1999 жылғы. Бағасы? 5,5. 5,5. Сауда бар ма? Саудасы бар дейді. Телефон айтасың ба? 708 878, иә. 122 74 35. 122 74 35. 35 дейді. Ішкі салонына кеттік. Ішкі салон мынау. Саудасы бар дейді достар. Әдемі, керемет машина екен. Мерседес осы таңғаламын, Мерседес неше жыл болды уже келатқанына. Мына артқы көрінісі. Алдыңғы көрінісін көрейік енді. Алдыңғы көрінісі мынау. Мінекей достар, хабарласыңыздар. Mitsubishi дейді. 3 куб дейді. Так. Автомат дейді. 8 миллион 500 мың теңге, 8707 номері 222 30 04 дейді. Ішкі салонын көріп жіберейік достар. Ішкі салон осы. Мына автокөлік. Ал осы хабарласыңыздар. YouTube канал? Мынау Hyundai қандай? Hyundai ма? Акцент? Hyundai Accent дейді. 2014. 2014, сосын 1.6 ма объем? Коробка автомат па? Автомат. Коробка автомат дейді. Бағасы қанша деп тұрсың? 5.5. 5.5. Саудасы бар ма? Бар. Саудасы бар дейді. Телефон номер айтасың ба? 705 913 06 20. Ал достар, хабарласыңыз. Ішкі салонын көріп жіберейік. Ішкі салоны мынау. Өте керемет, тамаша, таза. Ұқып ұстаған екен. Арт жағы мынау достар. Ал осы. Одной пробег, краска жоқ. Одной пробег, краска жоқ дейді. Егесінің айтуы бойынша. Ал осы достар, видеоның астына лайк басып отырыңыздар, пікірлеріңізді жаза кетіңіздер, қандай машина түсіру керек сіздерге. Хайландер автокөлігі. Көріп жіберейік жаңағы несін. Нарада енді. 2001 ма, 2007 ма? 2001 дейді. Газ, бензин дейді. 3 объем. Автомат коробка, бағасы 6 миллион теңге дейді. 8705 175 75 57 дейді. Ал осы достар, керемет Хайландер. Көрінісі мынау. Арт жағын көріп жіберейін. Арт жағы осы. Ал хабарласыңыздар. Toyota 20-ка автокөлігі. Көріп жіберейік мына жерде. 97 жыл, газ бензин дейді, 2,2 объем механика, 2 миллион 400 мың теңге дейді. 807 107 95 58 дейді. Ішкі салонын көріп жіберейік. Ішкі салоны осы достар. Артыңғы көрінісі мынау. Осы достар, видеоның астына лайк басып, пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Гольф двойка дейді. Қара цвет. 90 жылғы дейді. 1,8 объем. 1 миллион 700 мың теңге дейді. 8701 705 17 33 дейді достар. Осы көрініс енді. Артқы жағын көріп жіберейік. Артқы жағы мынау. Ал осы достар, хабарласыңыздар. Приора. Приора 2013 жылғы дейді. 2 миллион 500 мың теңге торг бар дейді. Телефон номері жазылмаған. Телефон номерді айтып жіберсеңізші. 837 иә. 602 602 90 25. 90 25 дейді мына Приора. Ішкі салонын көреміз достар, сыртын жақсылап тұрып көріп алайық. Арт жағы осы. Ішкі салон мынау. Әдемі, керемет, таза машина екен. Хабарласыңыздар. Audi қандай? Audi A6. Audi A6 дейді. C4 кузов. Иә. Қай жылғы? 96. 96 жылғы дейді. Механика ма, автомат? Автомат. Автомат коробка. Кондиционер бәрі жұмыс істеп тұр. Иә. Кондиционер істеп тұр деп тұр. Телефонды айтып жібересің, брат? 707 8707 иә. 506 506 84 84. Хабарласыңыздар. Қазір салонын көріп жіберейін. Сырттан келіп тұр дейді бұл машина. Салоны ойбу енді. Тамаша екен. Осы машина. Арт жағы салоны мынау. Мінекей достар, керемет тамаша машина екен. Audi A6 дейді. Әлі жағдай жақсы болып тұр. Ал осы хабарласыңыздар. 2.8 Mercedes. Автомат па, бауырым? Автомат коробка дейді. 93 жылғы ма? 93 жылғы дейді. Бағасы қанша деп тұрсың? Бағасы 2 миллион 200 мың теңге дейді. Сауда бар ғой, ә? Саудасы бар дейді. Телефон айта аласың ба? 747 8747 иә. 727 68 69. Хабарласыңыздар. Қазір енді ішкі салонын көріп жіберейік. Ішкі салоны мынау достар. Арт жағы. Мына Мерседес. Мінекей. Пікірлеріңізді жаза кетіңіздер, қандай машина түсіру керек екенін. 14 автокөлігі 2013 жылғы дейді. 1 миллион 700 мың теңге дейді. Торг бар дейді. Объем 1,6, 7 958 89 89 дейді. Мінекей достар. Салонын көріп жіберейік. Салон ашылмайды. Ал жағынан көріп жіберейік. Ал мінекей. Хабарласыңыздар. Toyota Camry дейді, 2013 жылғы 2.5 бензин, пробег 155 мың пробег, автомат, черный металлик дейді цвет. Бағасы 8 миллион, номер телефона 8700 060 25 00. Мына машина достар. Ішкі салонын көріп жіберейік. Ішкі салоны мынау. Хабарласыңыздар. Nexia. Көрейік мына жерде. 2011 жылы газ бензин 1.5, бағасы 2.1 деп тұр. 8771 422 11 11. Ішкі салонын көріп жіберейік. Ішкі салоны мынау достар. Мінекей. Жақсы сияқты. Хабарласыңыздар. Hyundai Accent дейді. 2021 жылғы 1.4 двигатель, 29 мың пробег. Сосын бағасы 8 миллион теңге дейді. 8708 214 87 59 дейді номері. Ал енді жағы несін, салонын көрейік. Салон қазір ар жағынан көреміз. Акцент. Мінекей достар. Қалай қарайсыздар? Пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Мынаны ашасыз баға? Көрейік салонын. Қандай машина түсіру керек екенін жаза кетіңіздер комментарияға. Ішкі салон. Мінекей. Артқы салон. Төбесі таза. Ал хабарласыңыздар достар. Nissan Maxima 97 жылғы, объем 3 дейді. 2 миллион 300 мың теңге дейді. 8778 282 02 52 дейді. Нурик дейді есімі. Мына машина. Ашық па? Ішкі салоны көріп жүрмін. Мінекей ішкі салоны. Арт жағы Ал жағы. Достар, хабарласыңыздар, видеоның астына лайк басып отырыңыздар, пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Осы. Гранта 1,5 дейді объем. Какой выпуск? 13. 2013 жылғы дейді. 13. 2013 жылы шыққан дейді. Не ма, механика ғой? Механика. Механика дейді. Можете телефон номер сказать? 8 705. Да. 166 58 78. Хабарласыңыздар. Салонын көріп жіберейік. Мінекей. Тап-таза екен өзі. Мынау Гранта мынандай ал жағы. Ал достар, видеоның астына лайк басып отырсаңыздар. Audi 80. Мінекей. 90 жылғы дейді. Газ, бензин, 1,8 объем. 950 мың теңге, 705, 116, 24, 71 дейді. Audi 80. Ішкі салонын көріп жіберейік. Ішкі салоны мынау, достар. Достар, міндетті түрде видеоның астына лайк басып отырсаңыздар. Мінекей. Ал, хабарласыңыздар. Мерседес. Мерседес қандай бұл? 124? 124, 2.8 ешкі дейді. Салонын көріп жіберейік. Салон мінекей, достар. Артқы салоны. Мына Мерседес. Баға қанша деп тұрсың? 1 750 000 теңге дейді. Саудасы бар ғой, а? Телефон айтшы. Айтып берші номерін. 8747 092 0108 дейді. Хабарласыңыздар осы Мерседес жөнінде. Passat B3 дейді. Универсалка ма? Универсальный, универсалка дейді. Так, мынада бензин 1,8 мотор дейді. Сосын механика дейді. 1 100 000 теңге деп тұрсың ғой, а? Телефон 37 362 85 16 дейді. Мінекей, достар. Мына машина. Салонын көріп жіберейік. Аш. Ал достар, хабарласыңыздар. Audi B4 дейді. Бірден жағы несін көріп жіберейік. Объем 2 дейді, механика 2 500 000 теңге, 707 900 395 80 53 дейді. Мінекей, достар, видеоның астына лайк басып отырыңыздар. Салонын көріп жіберейік. Салон мынау екен. Ал мінекей, көріп тұрғандарыңыздай тап-таза іші. Пікірлеріңізді жаза кетіңіздер, қандай машина түсіру керек екенін комментарияға. Арт жағы мынау. Ал осы достар, хабарласыңыздар. Mazda Cronos объем 1.8 автомат дейді. Қай жылғы? 1993 жылғы дейді. Бағасы қанша? 2,5 миллион теңге дейді мынаны. Телефон номер 8771 691 00 91 дейді. Ішкі салонын көріп жіберейік. Ішкі салон мынау екен достар. Әдемі екен түбә-түбә. Артқы салон. Хабарласыңыздар. Лупарик. Көріп жіберейік. 1999 жылғы выпуск дейді, бензин дейді, 2.4 объем, автомат, коробка 5 5 миллион 500 мың теңге дейді. 878 122 74 35 дейді. Лупарик. Мінекей достар. Ішкі салон көрейін десем егес жоқ. Ал осы. Ал достар, осымен түсірілім соңына шейін жетті. Видеоға лайк басып, тіркелмеген болсаңыздар арнаға тіркеліп отырыңыздар. Келесі түсірілімге шейін сау саламатта болайық.